Енді тапқан сылтаулар ғой енді жаңағы. Алла бірінші тұра ма, ата-анаң бірінші тұра ма, пайғамбардан анаңды жақсы көресің бе, жоқ пайғамбарды жақсы көресің бе деген секілді. Сонда олар не дейді? Мына мұсылмандар қуып жатыр. Сонда ата-анаңнан Алла артық болғаны ма? Сонда сен пайғамбарыңды Алладан ата-анаңнан артық жақсы көресің бе? Ол қалай ол? Сені дүниеге ақылға салып не дейді? Сені дүниеге келтірген ата-анаңнан сонда анау деп алысты меңзеп не дейді? Пайғамбар артық болды ма дейді. Осы нәрсені кішкене жік қылып айтсақ дегеніміз ғой. Ағайындар, бұлардың әрқайсысына махаббат бар, бірақ ол бірін-бірімен салыстырылатын махаббат емес ол. Мысалы үшін біздің ата-анамызға деген махаббатымыз бар. Бірақ қарап отырсаңыз, шегі бар. Кім айта алады, мен ата-анамды шексіз жақсы көрем деп? Неге онда дүниеге сені келтірген ата-анаңнан балаң, қызың артық болып кетеді онда? Енді осы жерде бәрібір мойындауға тура келеді. Біз ата-анамыз бізді уайымдап өтеді, біз өзіміздің бала-шағамызды уайымдап өтеміз. Бала-шаға бәрібір ата-анадан көбірек, біздің вниманиямыз көбірек бала-шағаға кетеді. Ата-аналар қараусыз қалып қойып жатқандар да бар. Енді қараңызшы, әр махаббаттың өзінің орны бар. Осы мынау сол жаңағы сұрақты қоятын мыжыңбайларға айтар едім да. Сен махаббатты дұрыс түсініп ал. Сенің әйеліңе деген махаббат бар, бала-шағаңа деген махаббат бар, ата-анаңа деген махаббат бар, дүниеге деген махаббат бар оның ішінде, және пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға деген махаббат бар, Алла тағалаға деген махаббат бар. Бұның әрқайсысының өзінің орны бар. Сен егер Алла тағаланы жақсы көрсең, демек ол сен Алла тағаланы жақсы көрмейді екенсің. Біздің махаббат тек қана біреуді жақсы көру керек, сонымен ғана шектеледі деген нәрсе жоқ, ағайындар. Қараңыз, бұл махаббаттар бірін-біріне салыстыруға келмейді. Мысал үшін, сіз ата-анаңызбен балаңызға деген махаббатты салыстырып көріңізші. Мынау ата-ананың бәрінен артық қоям дейтін кісілер, расын айтайық, ата-анаңа деген махаббатпен бала-шағаңа деген махаббатты салыстыршы. Негізі бала-шағаңа деген махаббатың артып кетеді. Бірақ дегенмен, сен бала-шағаңа мейіріммен, кәдімгі анау ұрпағым деп, ол махаббат басқа. Ата-анаңа бұл мені дүниеге келтірген, мені әлпештеген махаббат деп қарайсың. Ал әйеліңе қараған кезде махаббат ол кәдімгі енді не? Мынау қызға деген махаббат бар ғой, сондай махаббат. Әйеліңе деген жарың секілді, оны құшақтаған кезде кәдімгі делебен қозып. Ал әпке қарындасыңа деген махаббат ше. Мысалы үшін, сен әпке қарындасыңды жақсы көресің ғой. Оларды барып сен құшақтаған кезіңде, сен әйеліңді құшақтағандай ойларың, олай екеуінде ой екі түрлі болады. Мынаны сен бауырым деп құшақтайсың, сол махаббат. Анан әйелің деп құшақтайсың, ол махаббат. Екеуі екі түрлі. Әйеліңді құшақтағаннан кейін оны бөлмеңе кетесің, дұрыс па? Расы ғой енді. Ал анаңа деген махаббат ол басқа, ол сенің әпке қарындасың, әйеліңе деген секілді ондай ойлар, балаңды құшақтағандағы ойлар болмайды. Анаңды, ата-анаңды құшақтаған кезде, сен олардың алдында бір анау, не дейді, бір жәрдемсіз секілді анау. Олар сенің қолғабыс, қамқорларың. Сен бала-шағаңа қамқор махаббатпен қарайсың. Ал сен ата-анаңа қараған кезде бүйтіп, бір олар саған қамқор адам секілді түсіндіре алдым ба, жеткізе алмай жатырмын ба, қайдам. Оларға деген махаббат тіптен басқа. Бірақ енді осыны пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға деген махаббатпен, Алла тағалаға деген махаббатпен салыстыруға келе ме? Біз ата-анамызға махаббатымыз өшпейді, оларды жақсы көреміз.
Бірақ біздің ата-аналарымыз бізді жақсы көреді. Қалай? Енді сол жағын айтайық. Біздің ата-аналарымыз бізді осы дүниеде күймесе екен, жаурамаса екен, қиналмаса екен, қиындық көрмесе екен, негізгі уайым сол, әйтеуір тапшылық көрмесе екен, таршылық көрмесе екен деп ата-аналарымыз біздің осы дүниемізді уайымдайды. Біз оларды солай жақсы көреміз. Кәдімгі бізді қамқор адам ретінде осы дүниедегі қамқорларымыз. Ал ақырет күні ше, кейбір ата-аналар бала шағасына ақырет күнді ескертіп жатыр ма? Кейбір ата-аналар бала шағасына намаз оқыса ұрып соғып, орамал тапқан қызын ұрып соғып шешіндіріп жатқан жоқ па? Намазды кейін оқисың деп Раббысына құлшылық етуден қайтарып жатқан жоқ па? Сол ата-аналар бұл дүниеде енді бала шағасына өзінің түсінігінде жәні ашыған шығар, жарайды. Енді ақыретте сол ата-аналар бала шағасына жәрдем бере алады деп ойлайсыздар ма? Сол ата-ана ақыретте бала шағасына қамқор болып, араша түсіп, шапағат етіп, жәннатқа кіргізе алады деп ойлайсыздар ма? Жоқ. Ата-анамыз осы дүниеде бізге берген тәрбиесін береді. Жақсы болса жақсы, жаман болса жаман. Ақыретте кейбір ата-аналар балдарымен бірге пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жанында тұрғанда, кейбір ата-аналар бала шағасынан безіп, бала шағасы оларды іздеп жүріп, жағасынан жармасып, осы мені осындай жолға түсірген деп бірін-бірінен безетін күн келеді. Енді қалай ол ата-анадан безу, ата-ана бала шағадан безу деген мүмкін емес десеңіздер, осы дүниенің өзінде де оны көрсетіп қойған. Қарттар үйінде адамдар толы. Олардың бала шағалары жоқ дейсің ба? Бар. Сол бала шағалары әкеп тастап отыр. Енді қайда сол ата-анаға деген махаббат қайда? Жетімдер үйінде бала шағалар толып жатыр. Бала шағаға деген махаббат қайда? Бұлардың бәрі шексіз емес және мәңгі емес. Осы дүниедегі уақытша нәрселер. Ал қияметтің күнінде осы дүниеде әркім өз миссиясын, өзінің міндетін атқарады, бітеді. Болды сонымен. Ақыретте сұрақ жауап басталады. Қалай? Сен лайықты ата-ана болып бала шағаңа тәрбие бере алдың ба? Құдайын таныта алдың ба? Егер ол ата-ана баласына құдайын танытқан болса, онда ол ата-анаға Алланың рахмы болсын, құтылды. Ал егер құдайын таныта алмаған болса, өкініш болсын, онда сол ата-ана өзінің баласынан безетін болады. Және бала шаға егер ата-анасының сөзін тыңдамай, разылығын алмай, шариғатқа қайшы келмейтін жерде бойұсынбаған болса, сол бала шаға ата-анасынан безетін болады. Міне біздің ата-анаға деген махаббатымыз керемет ол. Ол ешкіммен салыстыруға келмейді деп айтайық. Хотя баламызға асып кетіп тұрса да. Бірақ ол бәрі осы дүниеде, ағайындар. Ал енді пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға деген махаббат қалай? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бізді тек мынау дүниеде ғана емес, ақыретте де жағдайымыздың қандай болатынына уайым шеккен адам. Бұл дүниеде мынаны істесеңдер жақсы болады, мынаны істемесеңдер жақсы болады. Мынаны істесеңдер жаман болады, мынаны істемесеңдер жаман болады деп жақсы мен жаманды айырып бізге шариғатты көрсетіп түсіндіріп 23 жыл өмірін қиындықпен, қашумен өткізсе де бізге осы шариғатты түсіндіріп қалдырып кеткен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол шариғаттың ішінде нені үйретті бізге? Осы дүниенің қиындығынан нетсең қайтсең құтыласың, ақыреттің қиындығынан қайтсең құтыласың. Осыны екі дүниенің де азабынан құтылудың жолдарын үйретіп кетті. Біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды солай жақсы көреміз. Ертең қияметтің күнінде кейбір ата-аналар бала шағасынан безіп жатқан кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үмметін жинап, мен осы үшін жаралғанмын деп үмметіне шапағат етеді. Ол кісіден басқа Алланың рұқсатынсыз ешкім шапағат ете алмайды. Енді, ағайындар, мынау осы ата-ана мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды салыстырып жүрген кісілер, өздеріңіз ойлаңыздаршы.
шындап келген кезде біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды өзіміздің нәпсімізден де жақсы көреміз деп айтамыз. Шынында да нәпсімізден жақсы көреміз. Неге? Өйткені біздің нәпсімізді қалай тәрбиелеу керек екенін бізге пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үйреткен, жолдарын көрсеткен. Ал ата-аналарымызды ше? Мойындау керек. Ата-аналарымыздан біз нәпсімізді бәрібір жоғары қоямыз. Нәпсіміз жоғары тұрады. Бірінші орында біз өзіміздің нәпсілерімізді қоямыз. Ата-аналарымызға ауыр сөздер айтқызып жатқан кім? Нәпсіміз. Оларға кәдімгі өзімізше ренжейміз тағы да. Ренжітіп жатқан кім? Нәпсіміз. Ата-анаға кейде қарсы сөйлетіп, қарсы шығарып жатқан кім? Нәпсіміз. Сол үшін қайда барсақ, онда барайық, шындығы сол. Біз ата-аналарымыздан бала-шағамызды бәрібір жоғары қойып тұрамыз. Сөз жүзінде былай дегенмен, іс жүзінде былай. Және ата-аналарымыздан нәпсімізді жоғары қоямыз. Енді айтыңыздаршы, пайғамбардан да, Алладан да бірінші ата-анамды қоям. Мен үшін бірінші орында ата-ана деген кісілер. Кән сіздің бірінші орында ата-ана дегеніңіз? Нәпсіңіз, бала-шағаңыз асып кетті ғой одан. Өмірден алайық, кейбір жігіттер еншісін алып шығып кетіп жатыр. Сонда не? Анаммен келіншегім сыйыспады дейді. Ажырасуға бала-шағаны қимадым дейді. Сөздің төркінін түсіндіңіздер ма? Кімді таңдап тұр? Бала-шағамды қимадым, қалай тастаймын деп, ата-анасын тастап, бала-шағасымен, әйелімен кетіп жатқандар бар ма, жоқ па? Бар. Демек, бүкіл нәрседен ата-анам жоғары қоям деу, сөз жүзінде солай болғанмен, іс жүзінде олай емес, өтірік. Ал біз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды қалай жақсы көреміз? Оны біз өзіміздің нәпсімізден де жақсы көреміз. Ата-анамен салыстырмай-ақ қойыңыз, оны жақсы көреміз. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды жақсы көру деген ол махаббат басқа. Ол қандай? Сен ата-анаңды осы дүниедегі қамқор ретінде жақсы көрсең, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды сен екі дүниеде де қамқор адам секілді жақсы көресің. Өйткені ол шынында да екі дүниеде де бізге қор болмайтын жолдарды көрсетіп кеткен, және қияметтің күнінде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам шапағатына ілінгендер, бұлар жетістікке қол жеткізген адамдар. Ал енді Аллаға деген махаббатқа келейік. Бір рет мен айтқам, Аллаға бой ұсыну үшін ата-анаға біз қарсы шықпаймыз. Қараңыз, сол шариғат шындап келген кезінде Алладан ата-анамды артық қоям деп жүрген кісілер ата-аналарымызға ауыр сөйлеп жатырмыз. Ал шариғат не дейді? Алла Тағала Құранда оларға уф деме деп. Ата-ананы қалай құрметтеу керек, қандай дәрежеде жақсы көру керек екенін де бізге сол шариғат үйретеді. Керек десең уф деме. Олардың алдында отырып шекеңді тырыстырып деме дейді. Аллаға бойысын дейді. Одан кейін не? Ата-анаңа бойысын. Мен Алладан ата-анам жақсы көрем деп жүрген жігіттер, айтыңыздаршы, бала-шағаң ауырып қалған кезінде аузыңнан сен байқамаған күйде қандай сөз шығады? Я Алла, жәрдем берші. Басыңа іс түскен кезде, я ата-анам қорға, я ата-анам дұғамызды қабыл ет, я ата-анам балама шипа бер деп, ешкімді көрген жоқ мұндай есткен. Есткен жоқ мұндай сөз. Не дейміз қолын? Я Алла, жәрдем берші. Я Құдай, мына тәңірсіздердің өзі Құдайды айтып кетеді ол кезде. Сұхбат беріп жатады да тәңірсіздер. Кейбір сұхбаттарын тыңдаймыз ғой. Сонда жаңағы Құдай өзі деп Құдайды бәрі айтып қояды ғой, байқамай қалады өздері ше. Құдайды бәрі айтып отырады ғой, бұл Құдайсыздар ше. Өйткені өздерінің өтірік айтып отқандарын өздері көрсетіп қояды ғой бұл байғұстар. Ал енді қараңыз. Аллаға деген махаббат қайда? Ол қандай? Ол шексіз. Біз Алла Тағаланы қалай жақсы көреміз? Ол махаббат деген қандай? Сені жоқтан бар еткен, саған ақыл ой берген, сені көркем қылып жаратқан. Айтыңыздаршы, сіздерді ата-ана жаратты ма, жоқ Алла жаратты ма? Алла жаратты. Ал ата-ана сіздерді осы дүниеге келулеріңізге себеп болды. Ол екеуі шындап келгенде қосылған кезінде де ол жатырға әкенің беліндегі баланың көшуіне ата-ананың кәдімгі өздері ақылдасып, давай осы біреуді алып қалайық деп ақылдасты ма? Олар жоқ, ақылдасқан жоқ. Олар тек шахуатын қандырды. Бірақ Алла Тағала сол жерде оларға не берді? Не қыз баласын берді,
не ұл баласын берді. Бұл ата-ана Алла тағала олармен ақылдасқан жоқ. Оларды көтертер кезінде, бала берер кезінде Алла тағала олармен ақылдасқан жоқ. Оны қара қылайын ба, ақ қылайын ба, мұрнын қисық қылайын ба, түзу қылайын ба, оны денелі қылайын ба, жоқ әлде ақылды немесе есуас қылайын ба, есерсоқ қылайын ба, оны қандай қылайын? Алла тағала ата-анамен ақылдасқан жоқ. Және ата-ана дәрменсіз сондай адамдар, ол бала шағасын көтертіп, тудыртып жатқан кезінде де оның қандай болатынына ешқандай септігін тигізе алмайды. Ішінде ауырып туған баланы не істейді? Мысалы, аборт жасап, ауру болған баланы алып та тастап жатыр ғой. Неменеге сол ата-ана ішіндегі балаға шипа бермейді? Өйткені ондай құдірет жоқ сенде. Ата-аналар, бізде ондай құдірет жоқ. Біз Алланың қалауымен жүкті боламыз, әйелдер, еркектер көтертеді. Әйелдер Алла тағаланың қалауымен дүниеге алып келеді. Күтіп отырады, қыз болар ма екен, бала болар ма екен. Сенің таңдауың жоқ ол жерде, ол қыз бола ма, бала бола ма деген. Сен Құдай не берді, соған разысың. Онда заказ беріп айтар еді, маған 4 бала, 2 қыз жетеді, немесе 5 бала. Бүкілін бала қылам, атасын оқиын, қыз жоқ. Немесе бүкілін қыз қылам, бала керек жоқ деп. Кім таңдайды? Ешкім таңдай алмайды. Неге? Өйткені ол ішіндегі жаратылып келатқанның кім екенін, оны кім жасап жатыр? Оны Алла тағала жасап жатыр. Біз Алланы солай жақсы көреміз. Сен басыңа іс түскен кезде ата-анаңды емес, бірінші Алланы айтасың. Неосознанно деп айтады ғой. Сен қаласаң да, қаламасаң да тіліңнен «Я Алла, Құдай» деген сөз қалай шығып кеткенін байқамай қаласың. Енді айтыңызшы, ата-ана бірінші тұра ма, Алла тағала бірінші тұра ма? Жалпы екеуі мысалға салыстыруға келмейді, өйткені сенің ата-анаңды да жаратқан Алла тағала, сені де жаратқан Алла тағала. Бұл дүниеде Алла тағала біреуді жаратып, біреуді өлтіріп, біреуді көбейтіп, азайтып жатқан кезінде ешкіммен ақылдаспайды. Алла тағаланың құдіреті шексіз. Ал ата-ананың құдіреті ол шегі бар. Қолынан келетін нәрсе бар, қолынан келмейтін нәрсе бар деген секілді. Және Алла тағала бұл дүниеде бізге тура жолды көрсетті да, сол тура жолмен жүргендерге Алла тағала бақ береді, бақыт берді. Бүкіл нәрсе Алла тағаланың қалауымен. Және Алла тағала ақыреттің күнінде сенің жағдайыңды шешетін Алла тағала. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам шапағаты да Алланың қалауымен болады. Алланың қалауынсыз еш нәрсе болмайды. Және жәннатқа ешкім ата-анасының разылығымен кірмейді, Алланың разылығымен кіреді. Алла тағала деген бұл сені жоқтан бар еткен, бүкіл әлемді жаратқан. Оны ешкіммен салыстыруға тура келмейтін құдіреті шексіз, кемшіліктен пәк Алла тағала. Оны мынау ақымақ адамның сөзі, Алла бірінші тұра ма, ата-ана бірінші тұра ма деген сөз, бұл ақымақ адамның сөзі. Екеуін салыстырып отқан адам бар ғой. Алла қуат берсін. Осы міне махаббат деген. Аллаға деген махаббат басқа, ол бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға деген махаббат бар, ол басқа. Және ата-анаға деген махаббат бар, ол басқа. Әпке қарындас бауырларыңа деген махаббат, ол басқа, бірақ ол бар. Әйеліңе деген махаббат бар, ол басқа. Бала шағаңа деген махаббат бар, ол басқа. Дүниеге деген махаббат бар, ол басқа. Және бәрінен жоғары тұратын нәпсіге деген махаббат бар бізде, ол тіптен басқа. Бұл нәрселер салыстыруға келмейді. Сол үшін ананы бірінші қойайын ба, мынаны бірінші қойайын ба деген сұрақтың өзі ақымақ адамның сұрағы. Әрқайсының өзінің орны бар, орнына қойда, сол әрқайсысына лайықты түрде махаббатыңды көрсете берсейші. Ал енді қараңыздар, сөзімнің соңы. Алла тағала бізге парыз еткен нәрселерді біз Аллаға бойсынамыз ба, жоқ әлде жаратылғандарға бойсынамыз ба? Әлбетте біз Алла тағалаға бойсынамыз. Өйткені біз мысал үшін ораза ұстау үшін ата-анамыздан рұқсат сұраймыз ба? Балиғатқа толдың ба, ер жеттің ба, бой жеттің ба, сен ораза ұстауың керек. Неге? Өйткені сені дүниеге келтірген ата-анаң емес, сені жоқтан бар еткен Алла тағала бұйырып жатыр саған. Саған ақылды ата-анаң берген жоқ. Саған ақылды Алла тағала берді. Сол Алла тағала бұйырып жатыр саған, ораза ұста деп ше. Біз бірінші нені қоямыз? Алланы қоямыз. Алланың парыз еткен нәрселерін орындаймыз.
Ал ата-анаға қарсы шықпаймыз қай уақытта? Аллаға қарсы шығып қоймаса. Мысалы, ата-ана, мынау ата-ананың айтқанын бірінші қоямыз, сол не айтса да соны істейміз деген кісілер. Ата-анаң келіп саған арақ іш десе, ішесің ба? Ата-анаң саған келіп ұрлық жаса десе, жасайсың ба? Жоқ, жасамайсың. Неге? Өйткені оның жеркенішті жаман нәрсе екенін сен басың жетіп тұр ғой. Алла қайтарған нәрсе екенін біліп тұрсың ғой, болды. Жасамайсың. Неге? Өйткені бұл жерде ата-ананың емес, Алланың бұйрығы үстем тұрады. Міне осы ағайындар. Алла тағала адастырмасын. Алла тағала елімізді амандықта сақтасын. Елімізді сыртқы жаудан, ішкі даудан сақтасын Алла тағалам. Алла тағала баршаларыңыздың отбасыларыңызға екі дүниенің жақсылығын берсін. Мұсылмандарға күш қуат берсін Алла тағалам. Алла тағала адасып жүрген бауырларымызға тура жолын нәсіп етсін. Тура жолда жүрген бауырларымызға Алла тағала тақуалықты нәсіп етсін дейміз. Алла қуат берсін баршаларыңызға. Уақыт болып жатса тағы да кіре жатармыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.